құрақ көрпелер, кейізден салынған суреттер мен ағаштан әзірленген кәде сыйлықтар. Бүгін облыстық балалар мен жасөспірімдер шығармашылық орталығында «Алтын қазына» атты қолданбалы өнер көрмесі өтті. Шараға өлкеміздің түпкір-түпкірінен жиылған 10 саусағынан бал тамған ұл-қыздар қатысты. Олар әділ қазылар мен жиналғандардың назарына 250-ден астам туынды ұсынды. Тақырыпты тілшіміз сабақтасын. Көрмеде көздің жауын алатын бұйымдар жетерлік, оларды мектеп оқушылары түгу, тоқу, көркем өңдеу, ою және өзге де тәсілдер арқылы жасаған. Мәселен, мына әдемі суреттер шынының нақыштау әдісі бойынша салыныпты. Олардың авторлары Мадина Малдыбаева мен Карина Зыкрина. Екеуі де Есіл ауданына қарасты Елинка орта мектебінде оқиды. Жас шеберлер облыстық деңгейдегі көрмеге алғаш рет қатысып тұр екен. Шараға қос өнерпаз адамның түр әлпеті бейнеленген картиналарды алып келіпті. Кейбірінен Ұлы Отан соғысында ел қорғаған жауынгерлерді де көруге болады. Бүгін мен өз суреттерімді көрмеге алып келіп тұрмын. Ол суреттер гравировка, ол стеклоның үстінде сурет салуға болады. Оның өзінің көптеген тәсілдері бар. Соны бүгін мен екі түрлі жұмыстарды істедім. Өз құрбымен оның есімі Карина. Жалпы көрмеге Петропавлдық және өңіріміздің 9 ауданынан келген шеберлердің 250-ден астам бұйымы қойылған. Бұл заттар 6 аталым бойынша жасалыпты. Көздің жауын алатын түрлі түсті дүниелерге зер салсаңыз, олардың ағаштан, тастан, пластик, көркемдік металдардан, былғары мен қағаздан әзірленгендігін көресіз. Айта кеткен жөн, бұйымдардың арасында мүмкіндігі шектеулі балалардың да жұмыстары бар. Задачами, которые являются... Бұл көрменің негізгі мақсаты – оқушылардың шығармашылыққа, қолданбалы өнер саласына деген қызығушылықтарын арттыру және талантты ұл-қыздарға жаңа техникалық әдістерді таныстыру. Осылайша біз сәндік қолданбалы өнерді дамытқымыз, көпшілікке насихаттағымыз келеді. Айта кететін жайт, облыстық балалар мен жасөспірімдер шығармашылық орталығында мұндай көрме жылда өтеді. Бұл 10-шы мәрте ұйымдастырылып отыр. Іс шара соңында әділ қазылар үздік жұмыстарды анықтап, жүлдегерлерді мақтау қағаздары және арнайы кубоктармен марапаттады. Ал ең үздік шеберлерге Бурабайдағы Балдаурен лагеріне жолдама табыстады. Диана Есім, Қазыбек Арықбаев, муниципалды телеарна.